Атырауда 4 жасар бүлдіршін балабақша аумағындағы кәріз құдығына құлап көз жұмды. Қайғылы жағдай Құрсай ауылдық округіндегі жекеменшік балабақшалардың бірінде болған. Қазір полиция іс қозғап, тергеуді бастады. Жантүршігерлік оқиға түскі үзіліс кезінде болған. Бөбекжай ауласында ойнап жүрген бала ашық тұрған кәріз құдығына түсіп кеткен. Көп ұзамай мектепке дейінгі білім беру мекемесінің қызметкерлері баланы шұңқырдан алып шығып, жедел жәрдем қызметін шақыртыпты. Бірақ уланған бүлдіршіннің жүрегі емдеу мекемесіне жетпей тоқтаған. Оқиға орындағы жағдай орын алғанда туралы біз қазір құрылтайшыларынан да тәрбиешілерінен де толық ақпарат ала алмайтын. Бірақ енді балабақшаның ауласында орын алған жағдай ғой. Біздер де өз тарапымыздан қазіргі таңда зерделеу тағайындаймыз, тексеріс. Енді қазіргі таңда енді жекеменшік балабақша тоқтатпағанда біз барғанда енді тоқтатып салған, жауып тастаған толықтай. Енді тергеп-тексеру амалдары аяқталғанға дейін толықтай тоқтайды.